Бүгін Алматыда зиялы қауым, қоғамдық ұйымдардың өкілдері мен қала басшылары Қазақтың аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхаммед Қонаевты еске алды. Қонаев ескерткішінің алдына жиналған жұрт гүл шоқтарын қойып рухына тағзым етті. Дінмұхаммед Ахметұлы қазақ КСР жоғарғы кеңесінің төрағасы, Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы болды. Көз көргендер оны ел экономикасы мен мәдениетін өркендету жолында білімін, мол тәжірибесін және ұйымдастырушылық қабілетін аянбай жұмсай білген азамат деп еске алады. Бүгінгі шара қарындастары немерелерін ерте келді. Біздің ағамызды ел ұмытпайды. Ол кісі ақ болатын. Бір адамға жабаншылық істеген жоқ. Өмір бойы жақсылық. Біздің шешеміз өмір бала тапқан. Біздің ағамыз үшінші. Өзің баласы болмаса да, мына детский садик 204-й. Содан кейін детдомдың балаларға. Бізге ақыл айтатын, бақырмайтын, ақырын сөйлейтін. Бәрімізге сол ақтан сөзі біздің сүйегімізге тиетін. Мемлекет және қоғам қайраткері Құранды жатқа білген. Қонаев 1993 жылы дәл осы күні 82 жасында қайтыс болды.